Түрлі ойынға ақша тігіп, тоқтай алмау лудомания деп аталады. Соңғы кезде жастар арасында құмар ойындарға тәуелділік белең алуда. Бұл кеселден құмарпаздардың өздері ғана емес, олардың отбасы, туыстары мен жақындары зардап шегеді. Кейбірі үйінен, көлігінен, отбасынан айырылып, тіпті өмірімен қош айтысып жатқандары да бар. Букмекерлер мен казинолар интернетте толассыз жарнама жасап, жұртты еріксіз еліктіруде. Армысыздар, мен Гүлзия Нақыпқызы. Эфирде депутаттық сауал бағдарламасының кезекті шығарылымы. Сонымен парламент мәжілісінің депутаты Жанарбек Әшімжанов бастаған бір топ мәжілісмен букмекерлік кеңселерге интернет арқылы ұсынылатын құмар ойындарға қатысты премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгіновтің атына сауал жолдап дабыл көтерген еді. Казиноларды қозғап жүріп, Қонаевқа шулап жүріп, Шучинскіге көшіргенмен мәселе толық шешілмей тұр. Құмар ойындар ошағы шырмауық секілді өрімдей жастарымызды шырмап, есірткіге елткен жанда естісінен айырып, түрлі интернет казинолар мен терминалдарға телміртіп қойды. Нәтижесінде құмар ойынға шатылғандар қатыгезденіп, адам айтса нанғысыз ауыр қылмыстарға баруда. Парламент мәжілісі депутатының мәліметінше бірер жыл бұрын ақшасынан ұтылған шымкенттік азамат Айкүннің аманында анасы мен атасын құрбан етті. Оңай олжа таппақ болған астаналық жігіт қаржысынан қағылған соң өзінің азаматтық некедегі әйелін мерт қылды. Жақында әскери қызметші құмар ойын кесірінен қарызға батып өз-өзіне қол салды. Қаншама жас отбасы айырылсып, перзентінің күйігіне шыдамаған қаншама шаңырақ күйреп жатыр. Нақты дерек тағы жоқ. Шыменде бәріміз ойландыру керек. Бұған дейін де біздің әріптестеріміз қаншама рет осыған қатысты үкіметке сауалдар жолдап жатыр. Қаншама дөңгелек үстелдер, қаншама құзырлы орындар мен осы сауықтыру бағытында түрлі деңгейдегі жастар бар, ортас. Ең қиыны аға буындарлас, мен таңғалам осы. Кейде көшеде жүресің, түрлі сауықтыру жағы ойын сауық орталықтарына кіресің. Таптардай азаматтар үлкен жігітін тепсе темір үзетін, 40-50-дегі жігіттер сол терминалға жабысып тұратынын көресіз. Осының бәрі адам жанына батады. Құмар ойынға әуестердің казино мен букмекерлік компанияларға жұмсайтын қаражат көлемі жаға ұстатады. Бүгінде букмекерлік кеңселер халықты құмар ойындарға барынша көп тартуға миллиондаған теңге жұмсап отыр. Еліміздің жетекші телерадио арналары спорт трансляциялары кезінде букмекерлік кеңселерді жарнамалайды. 2022 жылы құмар ойындарды ұйымдастыру және бәстігу бойынша қызметтер көлемі 553,6 миллиард теңгені құрады деген ақпарат бар. Қоғамдық саясат институты жасаған әлеуметтік зерттеуде халықтың 73,7% лудоманияға қатты алаңдаулы екенін және букмекерлік кеңселердің жұмысына қатаң тыйым салу қажеттігін айтқан. 2022 жылдың қорытындысымен еліміздің қазынасына 93 миллиард теңгеге жуық салық түсті. Бұл олардың тек ойын бизнесінен ғана емес, жалпы барлық салық түрлері түсіп отыр. Бұл жерде, яғни ол корпоративті табыс салығы, қосылған құн салығы, сонымен қатар ойын бизнесіне салынатын салық бұл жерде негізгі салықтары. Және де бұл ретте негізі уәкілетті орган болып мәдениет министрлігі, мәдениет және спорт министрлігі табады. Қоғамдық орындардағы лотерея терминалдарын жауапты органдар бақыламау себебінен буыны қатпаған бүтін бір ұрпақ құрылғы құрсауында жүр. Қазақстанда әрбір 5-ші азамат осы құмар ойынға қызығушылық танытатын көрінеді. Неліктен ондай жағдайға бала ұшырайды? Себебі өзінің жанұясында қолдау алмаған бала, ол өмірде қолдау алғысы келіп, мысалы ойын сауықтың арқасында бір ұтысқа келемін, бір ұтысты жеңіп аламын деген сияқты оймен победитель атанғысы келеді. Және сол, егер де ол ұтса, сол сезімге өзін бөлеп, анасына сол сезімді әкеліп көрсеткісі келеді, жанұясына әкеліп көрсеткісі келеді. Сондықтан депутаттар үкіметтен нақты іс-шараларды жедел түрде қолға алуды талап етуде. Ұсыныстары да бар. Қолданыстағы несие бойынша 3 айдан астам уақыттан бері төлем жасай алмаған тұлғалардан онлайн және офлайн бәстігуді қабылдауға қатаң тыйым салу керек. Сондай-ақ қаржы пирамидаларын, онлайн казиноларды және басқа да құмар ойындарды жарнамалау заңмен қудалануы тиіс. Және супермаркеттер мен қоғамдық орындарда самсап тұрған лотерея терминалдарын орнатуға тыйым салу керек деп санайды. Алғаш кезеңдерде көп негізінен облыс орталықтарында, әрі қалаларда болған, кейін тіпті аудан орталықтарында білім беру нысандарының алдына кәдімгі лотоматиктерді қойып,
тіпті жаңағы қоғамдық мекемелердің ішіне терминалдарды қойып, сойтып тұрып, бала шаға сабақтан шығатты, тек соған кіріп, сонда үлкен бір дертке айналды бұл. Бүгінгі таңда елімізде 11 заңды тұлға тіркелген, олар букмекерлік кеңсе негізінде қызметін жүзеге асырып отыр, және олардың 16 букмекерлік кассасы бар. Ал лотерея қызметін жүзеге асыру бойынша елімізде бір оператор заңмен белгіленген. 2022 жылдың қорытындысы бойынша осы қызметтер түрімен ел қазынасына 4,4 миллиард теңге мөлшерінде салық түсіпті. Құмар ойындарға тәуелді кісілер, олар нашақорлық тәуелді кісілерден өте ауру, емделу өте ауру. Ол үшін ешқандай дәрі жоқ, таблетка жоқ беретін. Міне, грипп сияқты, я. Тағы бір мәселе, Қазақстанда ешқандай реабилитационный инфраструктура жоқ. Біз бұлар енді сол разработчик ретінде айтып отыр, оны біз депутаттардың міндеті. Бұған дейін де талай мәрте ұсынылған өзгерістер енбей қалып жатыр. Енбейтін себебі енді бұған тиісті мемлекеттік органдар бар. Оның үстіне мынау осы бәс тігу ойындарын жүзеге асыратын компаниялар күндіз түні әсіресе ірі спорт трансляциялардың негізгі бас демеушісі. Кейбір белсенділер Қазақстандағы ойын бизнесін түпкілікті жабуға жет деп санағанымен, бұл мәселенің шешімі емес. Олай болған жағдайда ойын бизнесінің орнын астыртын құрылған интернет-казинолар мен букмекерлік кеңселер басатыны, 90-шы жылдардағыдай қылмыстық әрекеттердің белең алатыны белгілі. Бүгінде бұл ұйымдар мемлекетке салық төлеп, ірі спорттық іс-шараларға демеушілік көрсетіп келеді. Сондықтан ойын бизнесін толықтай жою еш мүмкін емес. Бұл ретте ойын бизнесімен күресу үшін қоғамдық бақылауды күшейту керек. Бұл міндетті министрлік орындауға құзырлы органдармен бірлесіп жұмыстар жасалып жатыр. Атап айтқанда бас әскери прокуратурасы, мемлекет қызметтік агенттігі, оқу, ағарту министрлігі, денсаулық сақтау министрлігі және басқа да құзырлы мүдделі мемлекеттік органдармен бірге жұмыс жасалуда. Ал енді дәстүрімізге сай бағдарлама соңында депутаттық сауалымызға қайта оралайық. Премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгінов жазбаша жолдаған ресми жауапта үкімет қорытынды жобаларын мәдениет және спорт министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп пысықтайды делінген. Осыған сарапшыларымыз да, ғалымдарымыз да, қоғамның белсенділері де, зиялыларымыз да, ақсақалдарымыз да, заң шығарушы органның өкілдері де, іштей мына мемлекеттік органның азаматтарымен сөйлессең де, тиісті деңгейде осы жағдайға ішкі өзінің көзқарасы бар, наразылықтары да бар, ашық айтқан кезде. Бірақ осыны біз әлі күнге дейін реттей алмай келе жатырмыз. Қолданыстағы ойын бизнесі туралы заңға сәйкес 21 жасқа дейін құмар ойындарға қатысуға тыйым салынған. Яғни осы жасқа дейінгі жетпеген азаматтарды ойын бизнес ұйымдастырушылар тарапынан және басқа да бір ойын саласындағы ұйымдар, сондай азаматтарды, сол жасқа жетпеген азаматтарды тартатын болса, қылмыстық кодекске сәйкес оларға жауапкершілікке тартылатын болады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бірнеше рет жастардың құмар ойындарға тәуелді болып бара жатқанына алаңдаушылық білдіріп, елді құмар ойындардың құрығынан қорғау шараларын қабылдауды баса айтқан болатын. Бұл мәселе ұлттық кеңес отырысында арнайы көтерілді. Жас ұрпақты құмар ойынның зиянды ықпалынан жан жақты қорғауымыз керек. Мәселені шешу үшін жаңа тәсілдерді қолдану қажет. Балаларды және кәнігі құмарпаздарды ойынға тартқан немесе сондай жағдайға жол берген заңды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылуға тиіс. Қажет болса, оларды лицензиясынан айырамыз. Міне, осылайша депутаттық сауал бағдарламасында ойын құмарлық дертіне тереңірек үңіліп көрдік. Келесі аптада парламент депутаты мәселе етіп көтерген кезекті сауал төңірегінде айтатын боламыз. Ал бағдарламамыздың бұған дейінгі шығарылымдарын Хабар 24 телеарнасының сайтынан таба аласыздар. Халқымыз аман, депутаттарымыз адал болсын.